Алтау ала болса, ауыздағы кетеді. Төртеу түгел болса, төбедегі келеді. Бірліксіз тірлік жоқ. Ханның биі ақылды болса, қара жерден кеме жүргізеді. Би екеу болса, дау төртеу болады. Дауыл болмай, жауын болмас, даулы болған қауым болмас. Егіз ешкі сауын болмас, екі жалқау ауыл болмас. Таста тамыр жоқ, ханда бауыр жоқ. Хан халықтың қазығы, қараша ханның азығы. Ақиық қыран қартайса, жас жағалтайдан тепкі жейді. Парақор биге ісің түспесін, сараң үйге кісің түспесін. Естіге айтқан тура сөз, шыңға тіккен тумен тең. Есерге айтқан тура сөз, құмға сіңген сумен тең. Аспан ашық болса, күн шуақты болады. Хан әділ болса, халық ынтымақты болады. Тұлпардан тұлпар туады, сұңқардан сұңқар туады. Жалқаудан масыл туады, масылдан малбақпас туады. Тілазардан қылжақпас туады, таздан жарғақпас туады. Сараңнан бермес туады, соқырдан көрмес туады. Мылжыңнан езбе туады, қыдырмадан кезбе туады. Жаман еркек жар қадірін білмес, жайсыз әйел ер қадірін білмес. Жалқау адам тер қадірін білмес, жетесіз жігіт ел қадірін білмес. Халқыңды билеместен бұрын өз ордаңды билеп ал. Ордаңды жұмған жұдырықтай берік ұстасаң, халық ешқайда қашпайды.